жекеше түрде кетті. Енді إعرابына келейік. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. أو حرف عاطف. إطعام عطف هذا معطوف مرفوع على فك رقبة مرفوع وعلامة رفعه يعني رافع بالجس الضم. في حرف جر. يوم اسم مجرور وعلامة جره الكسرة. والجار والمجرور في يوم ديجانمس متعلقان بإطعام. هاي كنده өйткені حرف جерлер бізде етістікпен байланысты немесе етістіктен туындаған сөздермен мастар. Кейбір грамматика кітаптары етістіктен туындаған дейді, кейбір грамматика кітаптары керісінше мастардан етістік туындаған дейді. Біз ол тартыстарға кірмейміз. Главное, мастармен де حرف жар бірге келе береді. Мысалы, кітап оқу. Қайда кітап оқу? Кітапханада кітап оқу. Қашан кітап оқу? Кешке кітапханада кітап оқу деп тіркес жасай аламыз ғой, дәл сол сияқты арабшада да жасала береді. زي نعت دегенimiz صفة ليوم مجرور وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الستة. كان 6 اسمين برا. مسغبة مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة. يتيما مفعول به келесі аятта тұр. Сондықтан аяттарды қарағанда бір аят бір сөйлем деп қарамауымыз керек. Мүшелері ары қарай жалғасып жатыр ма келесі аяттарда деген мәселеге мән беруіміз керек. يتيما ذا مقربة مفعول به لإطعام منصوب علامة نصبه الفتحة ذا نعت ليتيما منصوب алайда علامة نصبه الأليف. Бұл мәнсуб бір есімнің сыфаты болғандықтан себебін түсіндіреміз. Қай кезде біз себеп түсіндіреміз? Егер фатха дамма кесра болмаса. Аннаху мин ал-асма ис-ситта, яғни асыл харакаттардың сыртына шыққанда әдетте түсініктеме беріледі. Мақраба мудаф илейх. Ау мискинан, бұл да мафул бихиге атф етіліп тұр деді. Харфу атф, мискинан атфун аля ятиман мансуб ва аламату насбихи аль-фатха. ذا نعت تعدى مسكينا من عطف نعت يعني صفاته منصوب وعلامة نصبه الأليف ومضاد الأليف لأنه من الأسماء الستة. بيس اسم دي مش أدي تكس كاز بيزا بس بريس ضغط استقبل ضمنت عطف اسم دي نجد متربا مضاف إليه مجرور. Bu sınıfta koy kızlar ya. Endi nesine de tafsirine de نستعيذ بالله. فك رقبة هي اعتاق негізі босату деген сөз. Рақабаттин яғни мойынды босату, яғни құлдықтан азат ету. Құлды азат ету деп айтсақ та болады. Рақабаның орнына біз құл деген сөз қолданып тұр дейміз ғой, бұл балағи мәселе. Закаран ер кісі болсын, кәнат ау үнса. Бұл жердегі кәнатымыз рақабаға байланысты мәнәсінде келіп тұр. Яғни құл ер кісі болсын, немесе әйел кісі болсын, азат ету. Бұл рақабамыздың мағынасы. Келесі أو إطعام في يوم ذي مسغبة أو أن يطعم. مына إطعام деген мастарды көріп тұрсыздар, иә? Мына жерде қандай мастар тұр? أن يطعم مؤول мастар. يطعم مصدر مؤول иә. مؤول, иә. Бұл муаввал мастар да келуіне болатын еді негізінде мынаның орнында. Фи яуми мәжаатин. Ашаршылық күнінде. Мына жерде тікелей изафет түрінде алған, қараңыздар. Мына жерде ашаршылыққа ие күнде болса, мына жерде ашаршылықтың күнінде. Қандай ашаршылық күнінде? Яндуру фихи вуджуду таам. Яндурудың надир, яғни өте сирек кездеседі. Не сирек кездеседі? Вуджуду бар болуы. Ненің бар болуы? Ат-таам. Мына жерде де мастар келіп тұр, алайда өзінің фәғилімен.
ya da naibul fa'ilмен изафет құрап тұр. Тағамның болуы сирек кездесетін. Мына жердегі шиіміз яуминге байлап тұр. Сонда мына сөйлеміміз арабшада сыфат сөйлемі болып табылады. Әлләзи жоқ өйткені. Негізі яндуру фи яумин вуджуду тағам ғой. Яум алдыға шықты, орнына замир қалды. Яғни өзінде тағамның бар болуы сирек кездесетін аштық күнінде тойдыру. Мына неді мұхтасар мастар тәпсірлерде оқып жаттығып үйренсеңіздер өте жақсы, әрі арабшаларыңызды дамытуға көмек береді. Өйткені кәдімгідей мұрадиф нелермен беріледі ғой, тіркестермен. Соған мән берген дұрыс. Бұның құдай қаласа сіздерге текстінде мен қарақатын аудармасын қосып берем. Қазір тікелей түсіндіріп кете берейік. Келесі аятымыз. Ятима за мақраба. Ятимден мақсатымыз тифлан. Тоже мәфғул бихи қараңыздар. Фақада жоғалтты. Кімді? Әбәху. Бұл жерде тифлан некра. Некрадан кейін келген сөйлем, оның анықтаушы сыфат сөйлем. Өзінің әкесін жоғалтқан бала. Негізі фақада әбә тифл ғой, негізі фақада тифлун әбәху. Мына жердегі ху мәусуфқа байлап тұрған. Әкесін жоғалтқан. Лаху бихи қараба. Алайда ол кісінің ол баламен бір туыстығы бар болған. Яғни бұл жерде екі анықтауыш келіп тұр негізінде. Қараңыздар. Біріншісі етістікті анықтауыш, әкесін жоғалтқан. Екінші анықтауыш тифлан дейді. Лаху ол баланың бихи жаңағы жәрдем етіп жатқан кісімен, немесе ол адамның бұл баламен қараба, туысқандығы бар. Қараба, мақраба сияқты. Мақраба мимді мастар болса, мынау нормальный мастар. Яғни туыстығы бар, әкесін жоғалтқан бала. Яғни жетімді деген кезде жай жетім емес, әрі туыс, әрі әкесі қайтыс болған жетім дегенді білдіріп тұр. Келесі аятымыз. Ау мискина за матраба. Ау фақиран табыс септігінде келіп тұр. Некра артында келген сөйлем демек анықтаушы. Лейса лаху шайун. Бұл анықтауыш қараңыздар. Лейса ли фақирин шайун деген сөйлем қараңыз. Фақирді алдыға шығарып жерді, орнына ху деген замирді қалдырды. Бұл жаман сөйлем оның анықтауышы болып қалады. Негізі кедейдің еш нәрсесі жоқ дейміз қараңыздар. Лейса лил фақири шайун. Алдыға шығып кетсе, ештеңесі жоқ фақырды қойдыру. Содан кейін шайын сөзіне де тағы да анықтауыш қойған. Ямликуху. Өзі еге болған. Негізі ямлику шайан ғой. Шайан алдыға шығып кетті. Орнына замир. Бұл жерде екі анықтауыш бар қыздар. Бірі лайса лаху шайун деген фақирдің анықтауышы. Ямликуху деген шайиннің анықтауышы. Некрадан кейін әлләзисіз тікелей қосыла береді. Анықтауыштарымыз. Бұл мәселеде маңызды мәселе. Қазіргі мәтіндерде әйтеуір каждый мәтінде бір не кездесіп жатады бізде анықтауыш. Содан кейін ең қиналатын тақырыптардан бірісі сол анықтаушысы таппайды. Грамматикасы да біраз әлсіз болса таппай қалады. Әсіресе қиналатын студенттеріміз араб студенттер. Өйткені әлләзиге үйренген, нәкра келген кезде оны түсінемей қалады. Сондықтан ху қайда қайтып тұр десеңізде біраз проблема. Бұл түрік студенттер үшін де сондай. Сондықтан ху деп кете беретін хулардың қаяққа қайтып тұрғанын, ол сөйлемдердің қандай қызмет атқарып тұрғандарын білу харакатсыз мәтіндерді оқуда өте маңызды мәселе. Келесі аят. Настағиду билла. Сумма кана миналлазина аману ва тавасау биссабри ва тавасау билмархама. Ва тавасау деген етістікті біз бұрында да Асыр сүресінде өткен болатынбыз. Мына жерде сүмма атып әрпі бастағы лақтахама деген сөйлемге атып етіліп тұр деп берілген екен. Сосын иман келтіріп бір-біріне
иман келтіріп, бір-біріне дегенде мына тәфәәля деген 6-шы бап білдіреді. Бір-біріне сабырды насихат еткен, бір-біріне мейірімділікті рахым еткендерден болды. Неде болу деп аудару себебі жаңағы ақабаға, ақабаның факку рақаба итамуға атып етіп жетті мына жерде. Негізі қарау керек. Тәпсірлерінде қай жерге атып етіліп тұр деп. Қазір тәпсірін көргенде көрейік. Иғрабында қалай айтатын болсақ, лақтахамаға атып етілді деп, етістікке атып етілді деп тұр. Мастар мағынасы жоқ бұл жерде. Фәккүн мастар, итамун мастар. Негізі мастарларға атып етіледі. Мына аударманы алу себебі бір тәуил жасалған болар міндетті түрде, нәрселерде бірінде болмаса басқа бірінде келуі мүмкін. Етістіктерді біз итакта өтіп қойғанбыз. 4-ші бап әмәну келді бізде. Уәтәуасау, тәуаса, мынада сукун, вауда сукун, әлиф мақсурасы түсіп қалады. Уәтәуасау, олар бір-біріне әлләзиге қайтатын ваулар ғой. Вау деген білеміз. Бұны бұрын өткенбіз. Харфуляр бимен келетін. Мәрхама да бағана жоғарыда мақраба, нейді? Аяттарда келді ғой жаңағы. Соған ұқсас мимді мәтраба деген сияқты мимді мастарлар ғой, мәрхама.